Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіз. Сенімен бүгін мен Ахмет және анам. Сәлем достар. Достар, бүгінгі біздің ойынымыз жаңа жыл сәттілерімен трейд. Ал енді достар, мен сүріп қояйық. Анам үлкен ғой, сол үшін анам бастасын. О, айналайын, мынау кімнен қалды тегі тәртіпті ғой. Рахмет, рахмет сыйлап жатқаныңа. Ал бастайық. Мен бірінші беремін ба? Иә. Онда мен Новый Годтың дастарханында тұратын, болсыз Новый год, жаңа жыл өтпейді. Ол бізде міне. Новогодний істеп қойсың. Иә, новогодний қылып қойдым осылай. Міне. Мандарин. Сізге не бересің енді? Қайсыны айта? Қос дейтін қайсысы? А, мынау ма? Қос давай. Сникерс. Бірақ менде көп қой, давай қос. О, мармелад. Қай келісемін деген мынау, иә? Иә. Келісемін. Мен де келісемін. Мына менің алғаным мынандай. Осындай. Сосын сникерс. Содан кейін мына атын білмеймін, в общем, осындай кәдімгі. Өздеріңіз оқып алыңыздар. Осындай менде мандарин. Көрініп тұр ма? Жақыннан көрсетіп кел. Болды. Осындай зат алдық. О, күшті екен мынау, иә? Рахмет, дәмдерін бәрін алып алдым ғой. Енді сен бастайсың ба? Енді мен, иә? Мен Не сізге береді екен? Чокопай. Чокопай. Ішінде 12 штук дейді. О, бәріне бөліп беремін. Жақсы болды ғой мынау чокопай. Бәріне жетеді. Екі екеуден жетеді ғой, иә? Иә. Мен онда чокопайға чокопай беремін. Мынау аз ғой, менікі көп. 12 штук. Сол үшін қосыңыз. Ойбай, мә онда, мә. Мынау зебра ма, не дейді мынаны? Иә, зебра. Зебра деген не беремін? Шоколад беремін. Давайте тағы да қосыңыз. Онда саған Яшкино деген вафли беремін. Келісемін. Иә, келіс. Мен де келісемін. Қараңыз, осындай шоколадтар. Мына жерде бағана айтып кетті, иә? Иә, айтамын. Мен айта салайын, мен біліп алып қой. Менде шокопай 12 штук. Менде вафли, шокопай, және де зебра. Менікі күшті болатын сияқты осыдан алғанда қойып қояйын. Магазиндегідей болып тұр ғой. Енді сіз бастайсыз. Мен бастайын ба? Онда мен саған мынандай, ақалай мақалай мына торт беремін. Торт беремін. Мен сізге онда мынау подарок беремін. Подарок дейді? Мына ішінде бар ма точно? Иә, бар. Ашып көрейікші ана. Иә, ашып. Коробкасы жыртық-жыртық, ішінде ештеңе жоқ сияқты ғой. О, бар екен. Асты көтер қазашы. Асты. Жыртылып қалыпты. Мен қазір көрейін. Астын жөндей берші, мен көрейін қандай нелер, кәмпиттер бар екен. Мәссаған, анда Милка деген бар. О, күшті ғой ана. Орео дейді. Енді анандай атақты брендовый нелерді көрсетейін. Қалғандары енді рахаттың осындай. Мынандай мынау подцвет дейді ма, не дейді? Мынандаймен бар екен. Набор ма? Набор дейді ау деймін мынаны. Ахмет аға, набор дей ма? Сол жақта. Мынандайлардан қанша? Көп екен. Болып тұр мына Мен жақта. мынаны бәріне беремін, бөліп беремін. Ахмет саған да беремін, уайымдама. Сосын мынандай цветтерден бар, қара мынаны. Сары. Сары. Маған осылар ұнап жатыр. Мынаны қара. Көрініп тұр ма, достар? Айтыңыздар, көрініп тұрса қандай екен. Міне мынандай ғой. Мына атын неме дейді? Венники дей ма? В общем, ағылшынша ұмытып қалғанмын мен. Сұлтан дейді, мынандай дейді. Мыналар. И жасылдан да бар екен ғой. Иә, әр түсі бар ғой. Жасылдан аз екен, ә? Иә. Жаңағының жасылы. Қызылы бар. Қызылы аз екен. Қызыл тоже аз. Қызылы аз екен. Достар, Сосын сосын мына жақта не бар екен? Көгі бар екен. Көгінен екеу бар екен. Міне тағы үшеу. Үшеу ма? Үшеу. Достар, біздің үйде барбарисы көп жейтін кішкентай балалар бар. Дәулет пен Рахман. Дәулет, Рахман екеуі шайнап шайнап жеп қояды. Тығылып жеп қояды. Қалғандары да нормально. Енді бұрын біздің кезімізде осындай кәмпиттерді жақсы көретінбіз ғой. Жейтінбіз. Сосын ана фантигі бар ғой, фантик, соны былай ойнайтынбыз. Былай жазылады ғой, иә? Сосын бүйтіп ойнайтынбыз ғой. Қазір сендер фишка ойнап жүрсіңдер ғой. А, иә. Сол кезде Біздің біз көшеде ойнайды. фантик ойнайтынбыз. Мармелад. Осындай. Мынаны коробкаға салып қояйық енді, Ахмет, тез тез. Жаңа жылдың бір жақсы жері бар ғой. Бір жылға кәмпит жеп аласың ғой. Тойып аласың. Сосын келесі жылы тағы да Мына басқа осындай бер. Дұрыс екен. Сонымен мынандай келістік ал. Иә. Сөйтіп Мен келістің ба? Иә. Жоқ, мен бірінші мынаны көріп алайын. Не Торт деп ойлаймын деймін да. Көрейік. Өйткені сіз де көрдіңіз ғой менікін. Ал, аш, аш, ал. Көрейік, торт па, торт емес пе? Мамасы мысалы аласып, болды, ал. Аш ал. Ой, өзіме күшті ұнап жатыр әйтеуір подаркаларым. Ай, жүрмей. Шыға бересің ба? Ойнап болғаннан кейін алып алмайсың ба? Мынау торт емес, бұйрық қой. Білмеймін, мына жерден клубниканың сурет тұрғанын ойлап, торт шығар деп, клубничный торт екен деп ойлағанмын ғой. И тоже маған жаңа жылға подаркаға берген ғой. Мынау бірақ түріне қарасаң әдемі екен. Осындай шай ішеміз қазір. Иә. Ладно, мен де келісемін. Дәмді болады деп ойлаймын. Келіспей қайда барасың? Жанын шығарамын, келіспесең. Ертең жоқ, жанын шығарамын. Мына ала салшы, жалбыратпай. Ала салайыншы, иә? Иә, ала сал. Қазір и так та ашады, жейміз ғой енді. Всё, енді мен ба, иә? Сен бересің ба? Иә. Мен беремін ба? Мен сізде, А, мен бірінші сізге бердім жаңа, ал сен бересің. Мынандай беремін. Қандай? Қандай? Қандай, қандай берді маған? Не деген брендовый кәмпиттер мынау. Мына мен онда қалған, менде брендтен қалмайтын Рахат деген мынандай шоколад па, мармелад па беремін. Рахаттан, отырып шай ішесің. Мен келісемін. Келісесің ба? Мә, иә, келісемін. Келісесің А, ба? жоқ. Или, мынау кішкене аз, біреу ақ. Сол үшін мен нетемін. Қос. Қосыңыз. Келісемін деп айтып қойдың ғой енді, келіс енді. А, ладно. Ей, келісемін деп айттың ғой, келіс енді. Жоқ, мен келіспеймін, мен қосыңыз. Мынау өйткені аз, мен көп бердім сізге. Не ойланса, или келісесіз, или қосайын. Қосыңыз. Қосайын ба? Иә. Бізде басы Рахат нені көріп басы айналып қалды. Не айтарым, келісемін, қос деп. А, не қосам мен саған? Не қоссам екен? Менде енді майда шүйделер қалды енді. Майда шүйделер қалды. Мә, мынандай қосайыншы. О, бұл не тағы? Кәмпит сияқты. Иә. Қосыңыз тағы да. Ой, сен де қоймадың ғой, қос, қос деп. Мен насихаттарға тығып қойған ғой, мә. Қосамын. Тағы қосыңыз. Ей, мынау Мынау қоямын ғой. жетпейді, кішкентай қой. А, жарайды, сенікі не екен ғой, күшті екен ғой. Мә, қосайын. Мә, Ахмет. Вау. Болды ма? Мен келісемін. Иә. Мен де келісемін. А, қазір мен көрсетейін мынандай. Яшкино курасан. Киндер. Сосын, мә, мен осыны жақсы көретінмін бұрында, осындай. Бүйтіп ашып жейсің. Бір бірден бе? M&M's болатын еді ғой, мынау сондай ғой, иә? M&M's. Солай сияқты. Ашып көреміз қазір. Мына отыз. Шашылды! Шашу! Шашу! Шашылып кетті ме? Иә. Шашылып кетті ғой, алып беріңізші бері қарай. Ол біреу ғана жерге түсті. Иә. Мынаның ішіндегі жеп қойған ба? Аз аз ғой, иә? Не екен? Енді ашып жатсың ба бұны? Иә. Жеп қойғанын салмай или аз қылып салған ба? Тек экономичный болып кетіпті иә қазір. Сол ғой. Аз-ақ шын. Болады болсын. Достар, менде осындай конфет бар, мынау не? 35 деген. 35 деген. Айтыңыздар достар, ол не? Міне, комментарий жазып кетіңіздер. Угадай конфетку. Мынау күшті, маған ұнап тұр. А, чокопай ма? Көп кішкентай ғой. Иә. Иә. Жақыннан көрсетші достарға. Мен мынаны Жа, жеп біраз көріп тұрмын мынаны. Иә? День чудес дейді. День чуде, чудо дейді. А, день День чудо. чудо. Аха, ішінде Сол жаңалықтар оқымай бар. Күшті екен. Мынау кішкентай орех па, сондай ғой, иә? Ананы жейтін едіңдер осындар. Сол ғой. Магазиннен алып, сатып алып. Енді бұл Рахат печенье. Ана не? Молоко. Печенье емес қой, не ғой, зефир ма, неме еді ана, не? Осындай да. О, қараңыз, арттан да осындай көрініп тұр. Ал не істейміз енді, санаймыз ба? Иә, давайте. Баста сен. Менде Сен сана, аха. Біреу, а, бірінші майдалап жаса, неге? Санай бер. Бір. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, Міне, сегіз. Сегіз. Ана сегіз көрініп тұр ма? Мына жерден көрініп тұр ма? Былай қояйық, иә, көрінеді. Біз и тоғыз. Міне. Тоғыз. Тоғыз зат па сенде? Иә. Тоғыз зат. Ал енді былай тұра тұрайық, иә. Былай ғана қой. Енді мен санайын. Міне, мынау коробканы айт, көтермей ақ қояйын мынаны. Көрініп тұр ма екен мынау? Міне, менде мынау Подарка біреу. Екеу. Чокопай екеу, былай қояйын. Аха. Мынандай үшеу, төртеу, бесеу, алтау, и жетеу, жетеу, сегіз. Сегіз. Менікі сізден көп. Сен жеңіп кеттің ба? Иә. Қанша болды сенің? Менде Бір, тоғыз. екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Ю, мен жеңдім. Құттықтаймын, жеңісің құтты болсын. Рахмет. Ал Ал, күшті, достар. Күшті ойын екен мынау, иә. Иә. Мен енді Инабатпен ойнап көрдім осындай. Енді қазір Инабат. дастархан отырып алып, шай ішіп, рахаттанып. Қазір Ақниеттің бұйрығымен шай ішеміз, мынаны M&M'sті жейміз, иә. Иә. Ал. Ал, достар, сіздерге ойын ұнады ма? Маған Үйде ұнады. сіздер де істеп көріңіздер осындай ойын, қызықты ойын екен. Бізге ұнады, әйтеуір керемет ойын Иә. екен. Тәттілердің бәрін алып алады екенсің да, сол күшті екен маған. Сол ұнады маған. Ақниетті алдапсыңдар, Сникерс, күшті күшті нелерін алып алғансың. Маған ұнады. Маған ұнады. Каналыңа қонаққа шақырғанға рахмет. Оқасы жоқ. Ал. Ал енді, достар, сіздерге ұнады ма біздің ойын? Комментарий жазып кетіңіздер. Тағы да лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі айда кездескенше. Ал тіркеліңіздер, достар, Ай, Ақниеттің иә. каналына. Тіркелуді кетпеңіздер. Тіркеліңіздер міндетті түрде. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар. Болыңыздар.